Так, мындай бекоға келіп жатыр. Кімнің үйінде мындай беко бар? Мындай үлкен беко. Так, мына жерде біздер келдік. Мотор кетіп тұр. Ол бір. Еще мына стенка, мына ішіндегі заты ісіп тұр, ісіп тұр. Значит, утечка болған. Морозильник простой осындай. Жақсы. Простой болған жақсы. Так, в общем, бізде мындай артында конденсатор бар. Мотор осындай. Мотор ауыстырамыз, бұйырса сосын системасына бір деталін ауыстырамыз. Жалпы бір холодильщик келіп айтқан екен. Үшін жасап берем, бірақ гарантия болмайды. Сосын или лақтырып таста деп. Жалпы ондай әңгімеге сенбеңіз, лақтырып таста жасалмайды деген сөз, ол значит ол жасай алмайды. Либо өзінің артынан келіп бір жасап кеткенді қаламайтын адам да. В общем, артына кір келтіру үшін сөйтіп лақтырып таста деп айтады екен да. Сол үшін ондайларға сенбеңіздер. Ізденіңіздер, басқа холодильщик келеді, шақырыңыздар. Мен болмасам да басқа біреуді шақырыңдар. Әйтеуір тексертіп біреу болмасын біреу жасап береді. Так, мына жерде біздер беко холодильник. Заводской брактың несін істедік, заводской брагын устранить еттік. Проблемасын, заводской брактың проблемасын. Так, сосын мотор ауыстырдық. Новый мотор. Қасында старый мотор. Сосын ішінде пластмассы. Ісіп кеткен еді. Бұнда істедік. Морозильнигі де бәрі простой, жақсы. Ладно, заводской бракты устранить еттік, соны жақсы болып. Беко. Көп жыл болмаған, тап-таза. Вакуум ертіп отырып, бұйырса френ қиямыз. Мына холодильник. Иесінің көрсетіп отқан холодильнигі. В общем, мына холодильниктер, жалпы қазір холодильниктерге қарағанда бұлар сапалы, өте сапалы, простой. Бұлардың көп андай платысы жоқ. Бұлар Samsung жалпы да. Бірақ Samsungтың ішінде де простой Samsungтар болған ғой кезінде, солардан бұлар сапасы өте жақсы. Сол кезде качествоға істеген. Бұның енді біздер бұның осындай холодильникті лақтырып тастамау үшін мынандай қылып істеп бердік. Мынандай артына сетка қойып бердік. Бәрі жып-жылы жақсы жасап тұр. Салқындап жатыр. Моторы сау. Бәрін есептедік. Принцип работы осылай болу керек жалпы. Конденсатордың жұмыс жасау принципі осы жалпы. Істеп бердік, бәрі нормально. Енді Алла қаласа клиентке тапсырамыз. Жалпы холодильникті қазіргі заманда лақтырмаңдар. Егер холодильнигіңіздің сүйегі мықты болса, оны жөндеп алып пайдалана беруге болады. Қазіргі холодильниктер новыйдан шығып жатқан холодильниктер. Бұлар дейтін өте сапасыз. Сосын оның ақшасы өте қымбат қазір, тем более. Жаңағындай қымбат холодильниктерді кредитпен бөліп төлеп алғанға оңай көрмей, одан да осындай ескі холодильникті жөндеп алған тиімді болады, және сізге Алла қаласа ұзақ жасайтын болады. Сапалы. Бұл холодильниктер жалпы сапалы. Samsungтар. Samsungтың бұрынғылары, қазіргілері нашар. Қай-қайсысы да. Қандай холодильник болса да қазіргілері нашар. Лучше жөндеген жақсы. Бұлар дейтін 10 жылдың үстінде жасап, 15 жыл сондай жасаған холодильниктер жалпы. Және де тағы да Алла қаласа жасайды деп үміттенеміз. Сосын лақтырмаңдар.
холодильниктеріңізді лучше жөндетіңдер.